Уақыт бізді ауыртады алдымен, содан кейін емдейді. Сағаттары санаулар ешқашан еш нәрсені көрмейді. Естімейді шақырылған азанды, түсінбейді саз сыңсыған кернейді. Ал уақыт мәңгі, ол бар жерде заман бар, замананы Аллах қана тәмамдар. Бұл уақыттың барлығы хақ, сөйтсе де уақытым жоқ дей береді адамдар. Уақыт жапты сезімдердің қақпасын, сені мұқты бос уақыт таппасын. Дегенменен ол әлі бар, сізді Аллах уақытыңыздың бітуінен сақтасын. Уақыт жоқ тек адамдарда жанымыз, демесім хақ, жолыңыздан қалыңыз. Бірақ мынау кейбен күннің ішінен аса қиын болмасын да түсінем, бір уақыт табыңыз. Не үшін бе? Әр сызығы өлшеулі дүниенің, шықпау үшін шетіне. Раббыңызды еске алып, бауырыңыздың күліп қарай алу үшін бетіне. Ғұмыр қысқа, соншалықты созатындай уақытыңыз көп педі? Жанай қайым сізге қалай жетпеді? Сырқат рухпен сылтып басып жүріп ақ, уақытқа боламыз ау өкпелі. Уақыт емші, уақыт емдер, алайда жазылар ма жанымыздың дерттері?